Баршаңызға сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге әзелетті қалай дұрыс пайдалану керек екендігін жолын көрсетемін. Мен қазір плиткамның, яғни газымның үстіндегі темірлерін май болып қалған, соларды қалай дұрыс кетіретіндігін көрсететін боламын. Міне осы жерлерінде қатты май болған, осы жумағаныма менің бір 5-6 ай болып қалды. Сондықтан мен қазір осы темірлердің майын қалай кетіру керектігін көрсететін боламын. Ол үшін біздер ең бірінші осы жаңағы плиткамыздың осындай газ көздерін қосып қоямыз. Бір қатты қызғаннан кейін барып пайдаланамыз. Қазір мен осылай қатты қосып қойдым 20 минутқа. Содан соң барып 20 минуттан кейін барып өшіреміз. Сол кезінде темірлеріміз біздердің қатты қызып тұрады. Сонан соң барып біздер бүкіл жеріне әзелеттен барып сеуіп шығамыз. Осылай әзелетті бүкіл жаңағы май жерлеріне осылай біртіндеп сеуіп шығамыз. Көріп тұрғандарыңыздай экранда көрсетілгендей осылай жасайсыздар. Міндетті түрде қатты қызған болуы керек. Сол кезінде жаңағы әзелет өзінің жұмысын жасайды, жаңағы жан-жағындағы майларын кетіретін болады. Сіздердің плиткалеріңіз, яғни темірлеріңіз осылай қызбаған болса, ол кезінде майларыңыз ақпайды, жаңағыдай ерімейді. Осылай әзелет сепкен кезінде осылай сеуіп қоямыз, 20 минутқа қалдырамыз. Міне 20 минуттан соң нәтижесін көріп тұрсыздар. Бүкіл жеріндегі майларын кетірген. Бұған ешқандай да темір қырғыштың қажеті жоқ. Тек қана осындай тряпкамызбен жан-жағын сүртіп шығамыз. Өте пайдасы да жақсы, себебі қатты қызып тұрған кезде пайдаланыңыздар. Енді осылай қолымызбен ысқылап тұрған жерінде сүртіп шығамыз. Көріп тұрғандарыңыздай бүкіл майын ағызып кетірген. Ешқандай да май қалған жоқ. Және де осылай сүртіп шыққаннан кейін жылы суымызбен тек үстін ғана сүртіп шығамыз тряпкамызбен. Міне қыздар, өте әдемі, пайдасы да тиді. Керемет болды. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Менің видеомды қолдап соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.